Бар болғаны бірнеше өнімнен тез қарапайым дәмді печенье дайындаймыз. Бөлме температурасындағы сары майға қант ұнтағын, тұз және ванилин қосамыз. Миксермен көлемі ұлғайып, түсі ашық болғанша жақсылап араластырамыз. Үстіне бөлме температурасындағы жұмыртқаны қосып, миксерді жай жылдамдыққа қойып, біркелкі болғанша араластырып аламыз. Қамыр қопсытқышпен ұнды електен өткізіп аламыз. Қасықпен біркелкі болғанша араластырамыз. Бізде соңында осындай қою масса болу керек. Қолмен домалақтап шығамыз. Противеньге пергаментный бумаганың үстіне барлығын бір-бірінен алшақтау етіп орналастырып шығамыз. Екі саусақпен үстінен басу арқылы печенье формасын келтіреміз. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста печеньеміз толығымен қызарып піскенше пісіріп аламыз. Оңай дайындалатын дәмді печеньеміз дайын болды. Міндетті түрде шайға дайындап көріңіздер. Егер де видеом пайдалы болған болса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздерге іске сәт, астарыңыз дәмді болсын.